Ağayın toy bastaldı jar saladın. Bul jaqqa kelip jatır qancha maqın. Ertis bayan degen jerden kelip durmuz mäşhur bolğan tektiler men barşağatın. Balasınan batırlık üzülmegen, anasınan tuasap kamşalatın. Assalaum aleyküm tekti qazaq, sizdermen ötse eken er sağatım. Namısın tuğan jerdin korgap durup, endişe söz aytayın tam sanatın. Bizdin eldin kasiyetin kim bilmeydi, eledi oy kökegi de ən salatın. Alıstan altı jasar bala gelse, altın saray işinde kar salatın. Nagi gelin, nagi gelin. Aluşi mağalardan kül tağılım, sebebi tektilikte tur tamırım. Muhtar dosum özünde bilesin qoy, men degen bayan taudın sunqarımın. Jarısqa jeñilem dep kelmeydi adam, kolda dep kosıladı bir tängirim. Men senen tük korkup otkan joqpın, sebebi men jigittin sultanımın. Sonduktan basım tüsse mayıp etpe, söz osu olulardın ontağının. Alısqan qarsılasın alı vurgan, arıstan babalardın ırpağımın. Nagi gelin. Qahpanın qurğan bekin Arıstanmın sunqarmın dep qoyadau Arıstanmın sunqarmın dep qoyadau uyqastardı əkelib tıngdan bütin Janvardın barlığın tizetindey bul bawrım nege sonca jindan deken Batır bolğan babalarım qıramın dep bizlerge aylaların qılğan bütin Bile bilsen kazaktın osalı jok, bul bala nege sonca buldan deken. Bärimizdin babamız batır bolgan, al Nurbek buğan nazar burgan beken. Elde senen baskı adamının atalar nemine korkak bolıp tuğan beken. Jok elde jaudın bärin jalğız özü, mına senin atanız kırgan beken. Senin atan soğusup jatkan kezde, bizdikler ayğırap turgan beken. Toxtamay şabu kerek endi mağan Däl bugün xabar arna duman bastap Toy jasauda et asıp soñğı maldan Jambıldan quttuqtauğa bir köş keldi Orın alıp mineki töl murañnan Solar men jağalasıp men de keldim Namısıñdı qorğauğa sol qıramnan Aynalayın ağayın Мен сіздерден ештеңе сұрамаймын, аямай шап деп отсаң болды маған. Бұл мұхтар өзіміздің балам ғой деп, тағы бір соғыңыздар қолды маған. Біз не деген жол болғыш балдар едік, өмірінде көрмеген жол бұралаң. Біз не деген бақытты халық едік, басына бақыт құсын қондыр алған. Өз елінің намысын қорғау үшін баласы қару емес домбыр алған. Талайын көргем сендей пенделердің, бала сен өскен елдің, өнген елдің. Ассалаум ағалейкум, Нұрбек досым, бәріне қанық болған зор беделдің. Қашан көрсең жүресің тойлауылда, көз айымы бобылғи көрген елдің. Аты шулы бір едің асабаның, сен қашан атақтанқтан кенде болдың. Мен сені баяғыдан білемін ғой, себебі талай-талай елде көрдім.
Sen baskargan toylardı körüp bırak, tatımdı söz tabalmay şüldüp öldüm. Şarap ustap bata bergen sol toylarda, şaldardın kulağanın demde gördüm. Tek gana asır salıp bilip jürgen, esirgen el jelikken jenge gördüm. Soларга калың жүрттүн калдасынан бекерге бош жашылган теңге көрдүм. Билетип жарыстырып жүргөн сонда солардын арасынан сенде көрдүм. Сегиң деп билегенге сыйлык берип, сол келген көпчүлүктү терге көмдүм. Төле бийдин урпагы той баскарып, кыскасы бийден башка мен не көрдүм. Bırak bugün kızmetin mülden başka, sebebi ayt istedin törge geldin. Bileti bastık edin jerge yemez, bäygege bastık edin jerge geldin. Ay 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 ay. Кешируге тойда жүрсөм Мухтар досым майып боппа Мухтардың әділдік шоқ шешімінде қуанышты бөлісең үлкен сауап тойда менің бұйырған ғой несібімде бейбітшілік жарқыра баспанымда бақыттың құсы тұрса есігімде қазақтың әрбір күні той мен үшін тербелген азаттығы бесігінде әгейгәгім әгейгәгім көктемдей көз сүрінген көрінісің павлодар мына менің облысым бабалар аманаттап кеткен бізге жайнаған жері юқтың төрімісің Олжабай Жасыбай мен Малай Сары қорғады тұғырына қону үшін. Исабек Исан мәшһүр Қабдуахит исламның таныды ғой анығысын. Бұқар жырау бастаған жыр шақынның мұрасына сусындар қаны бішін. Қаныш пен әлікейдей шапықтардың ғылымдағы біледі бәрі күшін. Жаяумыса естай мен исаларым, керек уаспандағы әнімісің. Менің бар уақытым жетпес саған, Павлодар тарихыңды шолу үшін. Әгейгәгім, әгейгәгім. Балларыңның байланбай бақталабы, Мухтар сахынаны от қорады. Таразда тектілердің ел емес пе, Нұрбегің тарихтан сыр ақтарады. Бұл күнде ол жақта көп блогерлер лайк пен комменттесе шок болады. Вайнерлерден көз ашпай жүрсіңдер ме, ажырата алмай жүрген ақ қараны. Таразыға салар болсақ таразшақты біз неге бере алмаймыз нақпағаны 2000-дық тарихы бар таразда екінің бірі блогер боп барады әгейгәгім досымның маған таққан айқай ақау мені болған Мәнінің енді осы түрі болған Мен вайнер дегендерді білмейді екем Ал сенің бұл сөзіңді кім ұғалған Әйтеуір мен білетін жамбылымның Ұлының бірі батыр бірі балуан Себебі бауыржандар шыққан жер ғой Сарқыт болып жалғасқан ұлылардан Үш кемпіріп жақсылықтың мекен ол Мен келген балуандықтың қырын алуан Рысқұлбеков қайраттар шыққан дала алаңда азаттық деп туын алған. Ал бергісі байтасып Қазиз батыр ұрпағы ұлағатын ұғын алған. Бомбаны бауырына басып өлген, өз өлгенмен мәңгі аты тірі қалған. Ал
eşegi jarlısta kanca bozdak kaskayıp kamal bolup turup algan. Janıp jatkan bombanı öşürem dep kırşın getip kördömür sının alğan. Vaynerlerdin mekeni dep aytpas burun jön çıkar osularda ugıp algan. Blogger emes batırlar mekenimiz tek kana bir Allah'nın kulu bolğan. Kıtayday ulu korgan salmasak da kamal bolar yer jürek ulu bolğan. Oqqa dosu öletin öl geudesin Jambıldın er batırı ulu korgan ayğaya. Керуен жер-жерден не бір жүйрік шауып келген. Жеті қазына деп міне жоба бастап, жалындаған біздерге шабыт берген. Хабардың арнасынан айналайын, экранда дәстүрі дәріптелген. Бері Уәли ағама мың рахмет, дәл осындай тың жоба тауып берген. Дәстүрін танысын білсекен деп халқына дұрыс жолмен бағыт берген түркінің сериал емес арнасына ұлтының төріне төлінерін алып келген айқая. Ішке сыймай тұрған соң бәрі бойда. Қазылар батып отыр қалың ойға. Сөз соңында айтайым бір өтініш. Ақынның алтысынып жанын ойла. Қазылар бүгін шешім айтар кезде өзіңе сын келмейтін жағын ойла. Кім жеңсе де қазақтың ұлы жеңер, сондықтан да елімнің бағын ойла. Аталардың атына қарап тұрып, бірақ шіркін ақылға сап тағы дойда. Павылдың жеңгендігі абыройма, Жамбылдың жеңгендігі абыройма. Мұхтаржан айтатұғын жырың бар ғой, қазыға айтатығын сырың бар ғой. Жана ғана бөлінбейм деп отырған ағайын Мұхтар дейтін ұлың бар ғой. Бөлінгенде бөрішейді дейді қазақ, ал Нұрбек тектілікті ұғынған ғой. Бөлініп отқаныңа қарағанда қасырға да жем болар түрің бар ғой. Әгейгәгім, әгейгәгім. Ай жыр төгеміз қолда салла, жырымыздан кетпейді мән қашанда. Жаратқаннан жалбарынып сұрайтыным, қазағымды тек жаман жолға салма. Себебі қазақ едік мұна біздер, бәйге десе келетін жорға салда. Мәшекеңнің айтқаны дәл келді ғой, қате емес баба сөзін талдасамда. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалар, заманында менгенінен толғасам ба. Заманымыз заман ғой мамыражай, жамандық боп тұрған мен андасанда. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалап, той үстінде жүрейік әрқашанда. Әйгәгім,